Өңірімізге 4 күндік жұмыс сапарымен республикалық үгіт-насихат тобы келді. Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің орынбасары Владимир Башко бастаған топ өкілдері кеше облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлерімен кездесіп, бірнеше нысандарды аралады. ЕС-164-6 түзету мекемесіне соғып, жазасын өтеушілермен тілдесті. Тілшіміз Мағжан Ахмадина толықтырсын. Өңірімізге республикалық ақпараттық үгіт-насихат тобы келді. Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің орынбасары Владимир Башко бастаған топ өкілдері ең алдымен облыстық ішкі істер департаментінде құқық қорғау органдарының қызметкерлерімен кездесті. Ондағы басты мақсат елбасының нұрлы жол, болашаққа бастар жол атты жолдауын түсіндіру. Мұнда министрдің орынбасары маңызды құжатта басымдық берілген негізгі бағыттарды атап өтті. Ұлт көшбасшысының көлік-логистикалық салаға, энергетика және әлеуметтік секторға ерекше назар аударғандығын тілге тиек етті. Елбасының жыл сайынғы жолдауы еліміздің алдына жаңа міндеттер қояды. Біз осы күнге дейін президентіміз қабылдаған шешімдердің еліміздің дамуына қаншалықты әсер екенін көріп отырмыз. Осы жолдауда соның бір айғағы. Ондағы тапсырмаларды бірлесіп жүзеге асырсақ, барынша дамыған 30 елдің қатарына бір татпан жақындаймыз. Құқық қорғау саласының қызметкерлері меймандарға өз сауалдарын жолдады. Кейін Владимир Башко бастаған топ өкілдері Нұр Отан партиясы Солтүстік Қазақстан облыстық филиалында азаматтарды қабылдады. Мұнда түрлі бұйымтайын арқалап келген 8 Солтүстік Қазақстандық республикалық үгіт-насихат тобының өкілдеріне өз сауалдарын жолдады. Солардың бірі Олег Шагимарданов. Суда құтқару қызметінің ардагері құтқарушылардың статусын арттыру мәселесін көтерді. Бүгіндері әрине төтенше жағдайлар саласына көп көңіл бөлінеді. Ол қуантарлық жайт. Техникалық базалар жақсы, бірақ мені ардагер ретінде қынжылтатыны қазіргі таңда өңірде суда құтқарушылар тапшы. Олардың жалақылары мардымсыз, ешқандай жеңілдіктер қарастырылмаған. Зейнетке де 63 жаста шығарылады. Олардың статусын арттырып, әлеуметтік жағдайын жасасақ, бұл салаға деген жастардың қызығушылығы артар еді. Қазір генерал Қасымов құтқарушылардың әлеуметтік жағдайын түзету мәселесін көтеріп жатыр. Әрине, құтқарушылардың қазіргі жағдайы мені де алаңдатады. Сондықтан біртінде бұл проблемаларда оңтайлы шешімін табады деген үміттемін. Бұдан соң қонақтар ЕС-164-6 түзету мекемесіне соқты. Бүгіндері мұнда 267 қыз-келіншек жазасын өтеуде. Ақпараттық топ мүшелері мұндағы кітапхана, монша, асхана, медициналық пункттар алады. Алғашқысында 5200-ден астам кітап қоры бар, 10 компьютер орнатылған. Түзету мекемесінде тігін және тоқыма цехтары да бар. Соңғысында күн сайын нәзік жандылар жөкет оқиды. Сол үшін оларға ақы да төленеді. Айына 10-12 мың теңге көлемінде табыс табады екен. Бұдан басқа сотталғандар арнайы киім мен төсек орында да тігетін көрінеді. Кейін топ мүшелері жазасын өтеушілермен тілдесті. Адвокаттарыңыз жақсы екен, жаман емес екен. Бір жағынан біз сол жағында қарап жүрміз. Олай қарасаңдар. Мына жүрженің бастықтары айтып отыр. Көңіл күйлеріңізді қалай болып жатқаныңыз, қалай уақыттарыңыз өтеді екен, тамақтарыңыз қалай екен, соны жағынып қарап жатырмыз. Бұл кісілер айтқанның өзімен. Ал енді мынау заң жағынан несі сұрақтарыңыз болса маған да айтыңыз. Бұдан соң үгіт-насихат тобы Петропавлдағы нөмірі бірінші өрт сөндіру бөліміне ат басын бұрды. Меймандардың назарында апаттық құтқару техникасы мен жабдықтары, құтқарушылардың киім жарақтары мен арнайы құралдар ұсынылды. Біз мұнда 4 күнде жұмыс істейтін боламыз. Халыққа елбасы жолдауын түсіндіріп, кәсіпорындарды аралаймыз. Тұрғындардың проблемаларын тыңдап, оларды шешуге тырысамыз. Ал мүмкін еместерін тиісті ведомство, министрліктерге жеткізіп, солармен бірлесе отыра олардың шешімін қарастыратын боламыз. Айта кету керек, өңірімізге келген республикалық үгіт-насихат тобының құрамында 30 адам бар. Олардың өңірдегі жоспарлары ауқымды. Мағжан Ахмадина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.